Облыс башысы Мақтарал, Жетсай және Келес аудандарының әкімдерін қабылдап, жыл қорытындысымен танысты. 2019 жылы атқарылған жұмыс барысын саралаған аудан басшылары шешімін күткен мәселелер мен ұсыныстарын ортаға салды. Жиын барысында облыс әкімі халықтың өмір сүру сапасын арттыру негізінде аудан басшыларына бірқатар нақты тапсырмалар міндеттеді. Олардың өзектісі елді мекендерге жол салу, газ тарту және электр жарығы мен ауыз сумен қамту болды. Жасаған айтылған нәрселердің бәрін біз бітіру керек. Су, газ, жол, оның бәрін біз кірісеміз. Сіздер жаңағы ауылдық жерлерде ауыл шаруашылық жөндеу керек. Әлеуметтік нысандардың бәрін жөндеп кірісіңіздер. Сондай-ақ Өмірзақ Естайұлы аудан әкімдеріне халықты баспанамен қамтамасыз етуді жүктеді. Ол үшін банктер тарапынан ұсынылатын шарттарды зерделеп, жан-жақты жолын қарастыруды тапсырды. Одан соң өңір басшысы Мақтарал, Жетісай және Келес аудандарынан келген тұрғындарды қабылдап, олардың арыз-шағымын тыңдады. Көп жұмыс істеп жатқанын байқап жүрміз, біліп жүрміз. Оңай болған жоқ, әрине. Бірақ енді ауылдағы жаңағы бір жарым мәселені айтып тұрайық деп келген. Өте дұрыс. Өзіміз биыл осы басымдық беріп отырмыз. Жеке бастарына қатысты мәселелерін көтерген тұрғындар ауыл шаруашылығы саласымен кәсіпкерлікке қатысты және мектеп салу мен жастардың демалатын орындарын көбейтуге ықпал жасауды сұрады. Өз кезегінде Өмірзақ Естайұлының сарабдал саясатына оң көзқарас танытып алғыстарын айтты. Ол кісі бұрыннан облыста бұрында істеп кеткен ғой, сонда халықтың жағдайы өте жақсы біледі, тыныс тіршілігін біледі, сондықтан мен ойлаймын осы мәселені бір шешілетін шығар деп. Сол үшін тағы да халықтың қатынын рахмет айтамын осы. Кездесу соңында Жетісай ауданынан келген жастар облыс әкімінің атынан спорттық турнир өткізуді ұсынды. Әкімнің қабылдауына келген ауыл тұрғындарының ұсыныс шағымдарына қатысты Өмірзақ Шөкеев жауапты сала жетекшілеріне нақты тапсырма берді. Перизат Ортай, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.